Қайырлы күн біздің подписчиктарымыз және де оқырмандарымыз. Видео редактордың горячий клавиша передний тақтадағы клавишалар арқылы қалай тез монтаждау болатынын үйренеміз. Және де ал бастадық. Біріншіден бізге объекті мына таймлайндағы видео анық көру үшін біз бұны былай созуға болады. Мысалы үлкен көру үшін біз бұны жанына екі жанынан екі былай басамыз. Бізге көрінді. Енді бізге бұны полный экран режимде көру керек. Ол үшін таптың үстіндегі тильда батырмасын басамыз. Так. Мышканы нәжге әкелеміз, тильда басамыз. Бұл бізге таймлайнда видео дорожканы толық көрсетеді. А егер бізге осыны полный экранды көрсету үшін Ctrl тильда. Көрдіңіздер, осындай полный экранды көріп болады. Енді бізге осы видеоларды мысалға қию керек. Негізінде көп видео монтажерлар қолданатын клавиша ол мысалға X емес C, V. Бұл бізге қайшы, міне обрезка. C, V. Енді бізге осыны мысалға бұлай қию болады. Бұлай қысқарт, бұлай қысқарт. Бізде мұна екі орын бос қалады. А бізге сол екі орын бос қалмас үшін біз басқаша амал істейміз. Керек жергімізге әкелеміз де Q клавишасын басамыз. Бізге қосылды. И мына жағын W клавишасын басамыз. Бізде қалай қиылды? Соны көру үшін біз мысалға бұлай көруіміз болады. Немесе бұлай басамыз. Мысалға. Ал соны мышканың қозғалмас үшін бізде клавиатурада J, K, J және L деген бар. L ол бізде алға жастар. К, то есть К пауза. К пауза, а J артқа. Енді бізде выделение, мысалы біз бүкіл Ctrl-A мен ерекшелесек болады. Немесе А клавишасын басып, бұлай басып көреміз. Көруге болады. Келесі бізде Ctrl-R. Мысалға біз мұна видеоның жылдамдығын жай қылу керек. Мысалға осылай бастық. Мысалға мышканың оң жақ баттығын басып, скорость, продолжительность. А егер біз Ctrl-R-ді бассақ, бізге тура сол алдымызда шығады. Сосын кейін айталық, мұна комбинация бізде мұна видео. Ол айталық алдына шығу керек. Мысалға біз оны бұлай жырдып жатып, мысалға біз бұлай алдыға келеміз, мысалға. Одан да тез оңай тәсілі бар. Мұна фрагмент аламыз, Ctrl клавишасын басып тұрып, алдыға жылжытамыз. Міне, бізде алдыға жылжыды. Сосын бізде мысалға мұна фрагментті мысалға көшу керек. Бұны біздеміз Ctrl-C, пауза нұқта үш әкелеміз, Ctrl-V.
мысалы болды оңай тәсіл, бірақ одан да тез тәсілі бар. Ол бізде міне осы басып тұрамыз, керек бізде фрагментті alt әкелеміз. Болды. Оңай және тез. Сосын бізге мысалға видео фрагментіміздің бас аяғын көргіміз келеді. Сол үшін біз X клавишасын басамыз. Сонда бізде бұл көрсетеді. Басы қайсы, аяғы қайсы. Мысалға. Менде мысалға мына видео масштабы қазір өз орнында тұр да, ал кейбір видео масштабтары мысалға мына осы видеода масштабы мына жерден өзгертіп болады. Мысалы 100%-ға мысалға мына жерден 120, 130 және де одан үлкен 150. Немесе бұл жаққа мысалға мынаны видео масштабы осындай деп біз келеміз да мысалға масштабировать по размеру кадра дейміз да, басамыз, болды. Масштабировать по размеру кадра. Сол кезде бізде осы орнына келіп мысалға. Бүгінше осы ақпарат қызықты болды деп ойлаймын мысалға. Және де жазылыңыздар, көріңіздер.